Семейлік студент өзі сыртынан ғашық болған қызды енді көшеде хабарландыру жапсырып іздеумен жүр. Жігіт ол беймәлім аруды аялдамада көріп тіпті аздап тілдескен екен. Қазір шар құрып сол сұлуға сұрау салған азаматқа көпшілік қолдау білдіруде. Ал сіз махаббат үшін қандай ерлікке бардыңыз? Махаббат үшін көзсіз ерліктер жасайтын тарихтағы төлегендердің сарқыты бүгін арамызда жүр. Шәкәр Матындағы университеттің екінші курсында білім алатын 18 жасар семейлік студенттің әрекеті қазынетті елең еткізді. Ол өзі бір көріп ұнатқан қызды табу үшін қала көшелерінде хабарландыру үлген. Мен оны өзім күнделікті автобусқа отыратын аялдамада көрдім. Жанына барып амандасып, лофис сағызын сыйға тарттым. Ол таң қалып жымиды. Өзім табиғатынан ұяң болғандықтан әрі қарай танысуға батылым жетпеді. Кейін өкіндім. Досыммен ақылдасқан соң осы хабарландыруды жазып көшелерге жапсыруды жөн деп шештім. Қадыр есімді бұл бозбала отбасының кенжесі, IT мамандығы бойынша білім алатын жас жігіт табиғатынан ұяң екен. Бірінші сәтте ақ телефон номерін сұрай алмаса да, енді белгісіз сұлуды білек түріп іздеуге көшкен. Бұл әрекетімді әлеуметтік желілерде романтикалық істеп бағалаушылар көп. Хабарландыру бойынша маған қоңырау шалып келекетушілер де болды. Дегенмен қолдау білдіріп сәттілік тілегендер де жеткілікті. Атын әлі білмесем де ол қызды қайткенде іздеп табуға ниеттімін. Қадыр болса өзін заманауи Ромео санамайды. Бұл өз бақытың үшін күресудің бір амалы болса керек. Жан жарын хат жазысып жүріп ақ тереңірек танып, отбасын құрған аға буын өкілдері де өмірде батылдық қажет дегенді құптайды. Шын жүрекпен де ұялмай айту керек әрине, шын жүректен. Егер нақты сүйетін болса, шын жүректен айту керек. Біріншіден ата-анасына бару керек, ер азаматтар. Кітап пен кинодағы махаббат хикаялары қазіргі заманда сирек көрініс табатыны белгілі. Дегенмен, жүрегі қалаған жан үшін ерлік жасауды парызы санайтын саналы азаматтар жетерлік. 21-ші ғасырда да шын романтиканың өлмегені ақиқат. Білгендердің сөзінше, сізді адастырмайтын тек адал сезім. Мен қазір айтарым, тек қана иманды болыңдар. Иманның ішінде бәрі бар. И батыл, и батыр, и сүйесің де, дұрыс жолмен жүресің де. Бүгінде жастардың танысуы мен табысуы осыдан 20 жылғы көрініске ұқсамауы мүмкін. Дегенмен, ғасырлардан бар жақсы көрудің құндылықтар формуласы еш өзгермеген. Интернетте таныстық. Содан басталды бәрі. Осы күнде қыдырып жүріп, әңгіме айтып отырып осында. Мінезі ұнады маған. Көңілі қарапайым. Қазақтың баласы. Маған барлығы ұнайды. Қиын кезде көмектеседі. Материалдық заттар керек емес, қажет емес. Сондықтан маған тек қасында болғаным керек. Махаббат үшін әскер бастап, майдан ашып, алтын күмбезді сарай салдырғандардың ізі тарихта қалды. Қазір сезім хикаяларын жазатын өз кейіпкерлері бар. Серік Ноянбайұлы, Никита Цой, Ревю жаңалықтары.